Биыл бөлінген бюджет қаражатының бір бөлігі тиімсіз жұмсалған. Алдағы 3 жылға бағытталған бюджетті жоспарлауда да шикілік бар. Осыған байланысты Сенат заң жобасын мәжіліске қайта қарауға жіберді. Дерттен дегенде науқастарға ең керегі өкпені жасанды желдететін аппарат еді. Үкімет есебінен 1500 дана салынған, бірақ жартысына жуығын медициналық мекемелер қабылдамады. Себеп, құрылғылар толық жабдықталмаған. Сенатор Нұрлан Қылышбаев бюджет қаражаты тиімсіз жұмсалғанын сынғалды. Примеру, по Жамбылской области и запланированных... Мысалы, Жамбыл облысында осындай олқылыққа байланысты 53 аппараттың бірде-біреу жұмыс істемей тұр. Түркістан облысында да осындай жағдай. Қазіргіде күрделі кезеңде мұндай олқылықтарға жол беруге болмайды. Алдағы 3 жылға арналған республикалық бюджеттің жалпы сомасы 41,8 триллион теңге. Оның жартысынан көбі әлеуметтік салаға жұмсалады. Нәтижесінде дәрігерлердің жалақысы 3 жыл бойы жыл сайын 30, ал мұғалімдердің табысы 25% артады. Сонымен қатар инфрақұрылымдарды дамыту, орталық және солтүстік өңірлерді газдандыру, ауыз сумен қамтамасыз етуге, шағын және орта бизнесті қолдау мен әлеуметтік аз қамтылғандарға арналған баспана құрылысына бөлінеді. Ал эпидахуал нашарлап, қатан карантин енгізілетін болса, уақытша табысынан айрылғандарға әлеуметтік төлем үшін қаржы бөлу қарастырылмаған, депутаттар осыған алаңдаушылық білдірді. Келесі 2021 жылы елімізде COVID-19 жағдайы тұрақтанбайтын болса, қаралып отырған заң жобасында бұл мақсаттарға қаражаттар қарастырылмаған. Пандемияның күрделілігіне қатысты ел президенті міндетті осы көктемдегідей қатан карантинге жүгінбей тежеуді тапсырған білесіздер. Өз кезегінде мынау экономикалық жағдай нашарлаған жағдайға үкіметтің ол бекіткен іс-қимыл жоспары бар. Сол жоспар шеңберінде халықты әлеуметтік қолдау жағынан шаралары да қарастырылған. Дегенмен заң жобасының кей бағыттарын қайта қарау керек. Сенаторлар өңірлерді дамытуға және бизнес пен азаматтарды әлеуметтік қолдауға бөлінетін қаражатты ұлғайтуға байланысты кемшіліктер бар деп отыр. Сол себептен сенат депутаттары еліміздің басты қаржы құжатына бірқатар түзетулер енгізіп мәжіліске қайтарды. Президентіміздің тапсырмасымен экономикадағы қиындықтарға қарамастан бюджетте барлық әлеуметтік міндеттерді орындауға керекті қаржы қарастырылған. Бұдан басқа ұлттық қордан алдағы 3 жылға арналған кепілдендірілген трансферт туралы заң жобасы да қаралды. Қордан республикалық бюджетке трансферт келесі жылға 3,7 триллион, 2022-ге 2,4, ал 2023 жылға 2,2 триллион теңге болып бекіді. Асима Нұрбайқызы, Мақсат Тастембеков, Қазақстан ұлттық телеарнасы.